Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, Маңғыстау облысы әкімі Нұрдәулет Игілікұлы, Жаңаөзен қаласы әкімі Жансейіт Исаханұлы, Қазмұнайгаз акционерлік қоғамы төрағасы Асхат Ғалымұлы үндеу. Біз Турбулентцентр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысшылары сіздерге осы үндеуді жолдауға мәжбүр болып отырмыз. Осы уақытқа дейін жолдаған жазбаша өтінішімізбен мәселені бейбіт түрде шешуге бағытталған әрекетіміз нақты нәтиже бермеді. Турбулентцентр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі осы уақытқа дейін Қазпетродрейлинг акционерлік қоғамы холдинг құрамында болды. Алайда 2025 жылы 15 желтоқсан мекеменің жекеменшік Каспиан Стиль Лимитед компаниясының құрамына өткендігі жөнінде хабар алдық. Аталған компания нақты небәрі 2,5 жыл ғана жұмыс істеген, өндірістік жетістігі мен тұрақты тәжірибесі жоқ деп есептейміз. Бұл өзгерістің себебі сұрағанымызда бізге сіздер машина жасау саласына жатасыздар, мұнайшы емессіздер деген жауап берілді. Алайда Турбулентцентр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 100% мұнай саласына қызмет көрсетеді. Мұнай саласына қызмет көрсетуші мекемелермен тығыз байланыста жұмыс істеп келеді. Соған қарамастан мекемеміздің еңбек ақы есептеу жүйесі, қызметкерлердің лауазымдық атаулары және зиянды еңбек жағдайлары үшін төленетін өтемақы жүйесі мұнай саласына қызмет көрсетуші кәсіпорындармен салыстырғанда оларға қойылатын талаптар мен нормаларға сәйкес келмейді. 2007-2008 жылдары Турбулентцентр мекемесі мемлекет меншігінде болған, алайда белгісіз себептермен жекеменшік холдингке өткен. Сол уақыттардан бері жұмысшылардың әлеуметтік және өндірістік мәселелері жүйелі түрде шешілмей келеді. Осыған байланысты біз төмендегі мәселелерді шешіп беруіңізді сұраймыз. Турбулентцентр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мемлекет меншігіне қайтарылсын. Немесе Турбулентцентр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазпетродрейлинг акционерлік қоғамы қарамағындағы бұрғылау жауапкершілігі шектеулі серіктестік құрамына цех ретінде қосуды. Аталған мәселе жақын арада оң шешім таппаған жағдайда біз Қазақстан Республикасының еңбек заңнамасына сәйкес алдыменен жұмысты 2 сағатқа тоқтатуға, нәтиже болмаған жағдайда жұмысты толық тоқтатуға мәжбүр болатынымызды хабарлаймыз. Бізге басты талабымыз әлеуметтік әділеттілікке, тұрақты жұмыс орын және ертеңгі күнге деген сенім. Сіздерден осы мәселені жеке бақылауыңызға алып, әділ әрі заң шешім қабылдауыңызды сұраймыз. Сұраймыз ба, жолдас?